бүгін қасым жомарт тоқаев ақордада бірқатар кездесу өткізді мемлекет басшысы мен жазушы драматург роза мұқанованы қабылдады роза мұқанова президентке қазақ ұлттық өнер университетінің жас мамандарды даярлау бағытында атқарып жатқан жұмыстарды баяндады сондай ақ кездесуде отандық драматургия мен театр өнерін дамытудың өзекті мәселелері талқыланды сондай ақ қасым жомарт тоқаев философия саясаттану және дінтану институтының директоры ақан бижановты да қабылдады ақан бижанов мемлекет басшысына өзі тізгіндейтін институттың жұмысы жөнінде айтып қазақ ғылымының бүгінгінімен мен ертеңі туралы ой пікірмен бөлісті кездесуде әл 1150 және абай құнанбайұлының 175 жылдық бес жылдық өткізуге дайындық мәселелерде сөз болды